Ал семейлік Серік Байысқақов осыдан 10 жыл бұрын ауыр жарақат алған. Содан бастап жанары тайып бірінші топтағы мүгедек атанды. Алайда ешкімге кіріптар болған жоқ. Өз бетінше массаж жасау кәсібінің курстарын оқып тәмамдады. Бірнеше рет біліктілігін жетілдіріп, семинарларға қатысып сертификат алды. Қазір қолы шипалы маман арнайы бөлме ашқан. Буыны сырқырап, ем іздеп келген көпшілікке көмек беріп, табыс тауып жүр. Көбіне өзге қалалардан тапсырыс жиі түседі, дейді өзі. Сондықтан семейден тыс жерлерге де қатынап жұмыс істейді. Қарттар үйі спорт мектептерінен шақырудың жиі алады. Қазір өзі сынды мүмкіндік шектеулі жандарға да массаж жасаудың қыр-сырын үйретіп, көмек қолын тигізіп жүр. Үйде отырмау керек. Барып оқу керек, барып мамандық іздеу керек. Енді осындай мүгедек болдым деп үйде отырып, ол кісі төмендей береді. Білімді алып, жұмысқа кірісу керек. Өзі өзіңді табу керек. Әркім адам.